Назальды канюлясы көмегімен оттегі жіберу. Өзіңізді науқасқа таныстырыңыз. Аурухананың ішкі ережелеріне сай науқасты сәйкестендіруді жүргізіңіз. Өткізілетін іс-шараның мақсаты мен барысын түсіндіріңіз. Қолды гигиеналық деңгейде өңдеңіз. Стерилді емес қолқапты киіңіз. Оттегі баллонынан қорғаныс қалпағын алыңыз. Редукторды оттегі баллонына бұраңыз. Науқастан өзіне ыңғайлы екеніне көз жеткізіңіз. Мұрын канюлясы бар қорапты ашыңыз. Шығын өлшегішке арналған редукторға мұрын канюлясын немесе масканы қосыңыз. Баллонның вентилін баяу және бір қалыпты алу керек. Оның бүтіндігіне көз жеткізіңіз. Мұрын жолдарына мұрын канюлясын немесе масканы кидіріңіз. Оттегінің беру жылдамдығын реттеңіз. Процедура барысында науқастың жағдайын жиі-жиі сұраңыз. Процедура аяқталғаннан кейін мұрын канюлясын немесе масканы Б сыныбындағы медициналық қалдықтарға тастаңыз. Қолғапты шешіңіз және Б сыныбындағы медициналық қалдықтарға тастаңыз. Қолды гигиеналық деңгейде өңдеңіз. Өткізілген процедураны науқастың стационардағы медициналық картасына толтырыңыз.